Канадада тұратын палестиналықтылар мен израилдықтар таяу шығыстағы қарулы қақтығыстарға қатысты бейбіт шеру өткізді. Алайда еврейлер тығыз қоныстанған Виннипег қаласындағы шеру соңы израилді қолдаушылар тарапынан наразылық шарасына ұласып кетті. Манитоба провинциясындағы шеруді негізінен ТМД елдерінен келген еврейлер бастаған болатын. Қала көшелерін аралап шыққан олар адам құқы мұражай алдына жиналды. Осы араға Палестинаны жақтаушылар да топтасқан соң қарсы тараптар қақтығысып қала жаздады. Абырой болғанда полицейлердің жедел әрекет арқасында ғана жағдайдың ушығуына жол берілген жоқ.